Жор сарла күткен автонесиелеу бағдарламасы алдағы дүйсенбіден басталатын болды. Жеңілдетілген пайызбен көлік алуға өтінішті бұрын несие берумен айналысқан 5 банк қарайды. Қазір қаржы ұйымдары қажетті келісімдерді жасап бітуге жақын. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары Роман Скляр айтты. Бұл банктер жеңілдетілген емес, былайда автонесиелеу берумен 2015 жылдан бері айналысып келеді. Бүгінге дейін қаржы ұйымдары 88 миллиард теңгені игерген екен. Бұдан бөлек, олар енді тағы 100 миллиард теңгені мақсатты жұмсауы тиіс. Бұл ақшаны үкімет жасыл даму мекемесі арқылы халыққа 4%-мен несие беру үшін бөліп отыр. Жалпы жеңілдетілген автонесие бағдарламасына кез келген азамат қатыса алады. Төлем қабілеті расталса, несие 7 жылға 10 миллион теңгеге дейін беріледі. Қосымша ақшасы бар адамдарға 15 миллион теңгеге дейінгі көлік таңдау мүмкіндігі бар. Алғашқы жарна қажет емес, негізгі талап автокөлік Қазақстанда құрастырылуы тиіс. 4%-мен көлік алған адам тек 2 жылдан кейін ғана бағдарламаға қайта қатыса алады. Көлік жасаушылардың форумына қатысқан вице-премьер елімізде көлік құны не үшін қымбаттап бара жатқанын түсіндіріп берді. Автокөліктің қымбаттауы бойынша әлемдік трендтер бізге белгілі. Танымал Корей маркалы автокөлігі бізде қымбаттаса, демек оның құны бүкіл әлемде өскенін көруге болады. Металл тасымалдау, логистика бәрі қымбаттады. Бұл біз айналып өте алмайтын объективті трендтер.